Ал, айтыңыз. Інім. Інім Жағыпар әкелді көк капсула, импортный, соны ішіп, жаным қалды кішкене. Бері қарап жатырмын былай былай енді, құдай қаласа, бұдан да зор жүріп кетемін. О, айтқаныңыз келсін бар ғой. Қанша күнде аяғыңыз жүрді? Қимыл, жан кірді. О, 10 күн, ай. 2 күн екен, 2 күн. 2 күннен кейін жүремін. 2 күнде жыбырлады, иә? Жыбырлады. Сосын қанша күнде аяқ қимылдады? Бір айда ғой деймін, бір айда. Сосын аяқ өз қалпына келе бастады, иә? Қалпына келе бастады. Ұйқыңыз қалай? Ұйқы жақсы, ұйқы жақсы. Бәрі жақсы. Жақсы. Балалар не деп айтады? Балалар жақсы дейді бәрі. Тұрғым келсе сұрайды, мен тұрған жоқпын ғой, тұрайын, содан кейін айтамын сендерге дейін, тұрайын деймін, әлі тұрған жоқпын деймін. Сөзіңіз өзгерді деп айтып жатыр ма, айтып жатқан жоқ па? Өзгертті дейді. Неше жыл болды осымен жатқаныңызға? Жатқаныңызға қанша жыл болды? Жатқаныма да 7 жыл. 7 жыл? 7 жыл. Бұрын не болып істедіңіз жұмыс? Мектепте мұғалім. Қай мектепте мұғалім болып істедіңіз? Майша Әбенова. О, керемет! Мұғалім болсаңыз, қанша адамға сабақ беріп, Иә. осыншама еңбегіңіз кеткен екен ғой. Иә, кетті ғой еңбегім, балалардың Сол бәрі. еңбегіңіз жемісін көрдіңіз ғой. Иә. Жақсы болып кеттіңіз. Көңілге қалай, жақсы ма енді? Жақсы, жақсы. Сосын аман сау тұрсам, жүрсем деген ойым бар енді. Алла соған жеткізсін. Оны мына Алла Көңіліңіз қалай, жеткізеді. көңіліңіз қалай, жүрем деген ой бар ма? Ой бар, жүрсем деймін да. Бұрынғыдан өзгеріс бар ғой? Бар, бар. Жақсы. Ал, жәке, өзіңіз бірдеңе деңіз апайыңыздың қасында.